4-тен 12 минут кетті, 1 сағат 48 минут уақыт қалды. Ал үйдің үстіне шығып кетуге де болады десе. Ну, мүмкін енді. Қанатный, оказывается, бізде 13 майдан 3 июньға дейін жабық тұр екен. Бірден келе шығып, пырылдасып бақпайсың еді. Сіздермен бірге мен, Мадияр Пернебай. Достар, бүгін бізде керемет контент, сіздер үшін бір зор контент дайындап қойдық. Бұл жайында мен алдында сообществода айтып қойған болатынмын. Достар, сіздер үшін дерс контент түсіріліп жатыр. Монтажына ұзақ уақыт кетті. Оны түсіру үшін де біз әрқайсымыз әр қалаға кеткен болатынбыз. Оны қазір сіздер видеосын өздеріңіз көретін боласыздар. Жалпы айтқанда, сол баяғы біздің Чина досымыздың екеуміздің арамыздағы батыл реванш десек те болады. Не қандай екенін қазір видео барысында өздеріңіз толық түсінетін боласыздар. Ал менің видеомызда басталады. Жалпы айтқан құрметті көрермендер, жалпы бұл өткендегі Чина екеуміздің контентіміздің реваншы. Қандай реванш? Білмеймін, әйтеуір соңғы кезде Дубайдан, 2-2 жарыстан бәрінен тоқап жүрмін. Яғни айтқанда негізі 24 сағат біз Қазақстаннан алыстап кетеді деген контентте Чина бауырымыз өкінішке орай сонша тырысып еңбектенгенмен де жеңілгеннен кейін көп оқырмандар реваншты сұрады. Бірақ біз бұны тура солай қайталамай, енді басқаша түрмен көрейік деп отырмыз. Бұл жолы ереже былай. Берілетін уақыт 24 сағат. Бюджет 24 мың теңге. Самолет транспортын қолдануға болмайды. Только самолет қана. Самолет қана, Анау қалған қайық, скутер, не бола бере ма? Бәрі болады. Басты приз достар бізде бұл жолы 500 мың теңге. Әрине достар, ол бізде басты спонсор 1xbet-тің арқасында сіздерге де керемет бонустық сый дайындап қойды. Оны алу үшін төмендегі бекітілген комментарий сілтеме кіресіздер. Менің промокодымды жазып кетсеңіздер, сіздер де сол бонустық сыйды алатын болсыздар. Ол болса баршаға сәттілік тілейміз, ал біз видеомызды бастаймыз. Так, досым, сонда мен қазір 24 сағаттың ішінде самолетсыз бір таудың басына көтерілуім керек. Оны қайдан білеміз, кім биік тұрған екемізден? Бізде телефонда мына қана жерде компас приложениесін қолданамыз. Бұл компас мені істеп тұр, рабочий көрдің ба? Дәл осының төменгі жағында Астана, Целиноград, высота над уровнем моря 350 метр. Сенде де, менде де 350 метр көрсетіп тұр, қара телефоныңнан. Көрдің ба? Сенде де 350, Біз енді өткен жолы 24 сағаттың ішінде соңында екеуміз видеозвонокпен звондадық қой. Бұл жолында тау болғаннан кейін сет ұстамай қалу мүмкіншіліктері бар. Сол сөйтіп видеозвонокпен звондау маңызды емес. Ең маңыздысы уақыт қой. 24 сағаттың ішінде ең өзің шығаламын деген ең биік точкаға шығасың да, фото отчет, камера болады, қолында камераға как положено бәрін түсіресің, екеуім жолыққан кезде бірімізге көрсетеміз. Ой, сосын сіздерде түсінді деген ойдамын. Түсінбей айтқан болсаңыздар қазір видеосын осылайша түсінетін боласыздар. Короче, над уровнем моря любой биік жерге ғой. Түсіндің ба? Мысалы үйдің үстіне шығып кетуге де болады десе. Ну, мүмкін енді оның өздерін көресіңдер. Көресің ғой, Давай, жақсы. Бұл жол енді точно там бар ғой. Достар, сағат бізде 17:51, там кругом вертом 6 дейікші. 6 дейікші. Өз көлігіңді қолдана беруге болады, бірақ жаңағы құйылған бензин расходтарын да есептеп отырасың. Ол 24-нен алынып отырады. Бірақ дальше уже тек қана бензин ақшасы көреді. Все, давай ма? Ертең кешкі сағат 6-ға дейін кім биік точкада? Кеттік па? Видеозвонок жоқ, Так, достар, мен сразу интернетке кіріп, мама Мадияр асығыс қой, что-то уже сразу тартып отыр, басып баратыр бар ғой. Қайда асығыс екенін білмеймін. Бізде енді асығыс жоқ, достар. Асықпай алдымен план құрып аламыз, сосын барып действовать етеміз. Білесіздер ғой, четкий план құрамыз қазір. Так, бізде Мадияр 24 теңге 24 сағаттың ішінде деді. Так, короче, достар, Чинаның қасында тұрып не қылмай қояйық, біз жылжи берейік. Жалпы менің ойыма бірден Абу-Дабиге келіп отыр. Неге Абу-Даби? Потому что біз 24 сағаттың негізі мысалы тау жақтарға барып үлгермейтін сияқтымыз. Тау бізде Алматыда бар, Шымкентте бар, Қазығұртта тау мысалға, тағы қаяқта бар, Таразда бар. Сосын мынау шығыс жақтарда, Алтай жақтарда бар тау. И сосын тағы бір білетінім Ақтауда тау бар. Ақтаудағы жаңағы бір 1000 ба, 1300 ба метрлі, не бар еді ғой? Бозжырам еді, қалай еді? Сол тау бар. Қазақстандағы тауларда енді. Одан басқа тау білмеймін мен, бірақ. Менің ойымдағы списокте таулардың барлығы, былай қарасақ, 24 сағатта жете аласың ба, жете алмайсың ба деген рисковый жерлерде де. Ал бізде мына Абу-Даби, мына тұрған жер. Біз енді бұл жерде достар, 24 сағатта ең бір жерге шығып, былай бүйтіп, соңында жаңа өткенде видеомен болмаса фотомен сөйлесу емес қой. Ең бастысы 24 сағаттың ішінде бір ең биік точканы бағындыруымыз керек қой, түсіндіңіздер ма? Так, тау Қазақстанда, шығыс Қазақстанда бар таулар, Қатонқарағай деген жерлер бар, Өскемен жақта. Алматыда бар. Бірақ бізде 24 сағат уақыт бар. Бюджет 24 теңге. Алматыда Шымбұлақ негізі биік. Бірақ мен оған үлгерем ба деген әңгіме ғой. Қазір мен тез билеттерді бір қарайыншы Алматыға. Так, бізде ең басты самолет болмайды деді. Сол себепті қазір пойызға қарайтын боламыз. Бірақ мен машинеммен алысқа кететін болсам бензин расход болады. Так, достар, Тальгоға 16 сағат дейді. 16 сағат.
Билет 16 теңге. Так, достар, бізде билет алынды. Сағат 8:34-те бізде 2,5 сағат уақыт қалды. Болды, уақыт жоқ, достар, бізде вокзалға сразу тарту керек. Ең басты қорқып тұрған затым ол менде Алматыда жаңа пробкаларға тұрып, үлгере алмай қалмайын ба деген уақыт. Бірақ Тальго бізде 16 сағатта барады екен. Сол себептен не де болсын рискнеміз енді, достар. Айда палуан. Және де достар, бізде ең бір плюсы өзіміздің машинаны қолдануға болады. Егер де мысалы менше, мен Алматыға 24 сағаттың ішінде жетіп барып тауға шығып кетсем ше. Үлгерем ба? Навряд ли. Еще жолда машинаң бұзылып қалса, қаталдық. 500 мың теңге оңай ақша емес. Так что достар, лучше рисковать етпейік, давай бүйтейік. Бізде Қазақстан бойынша жалпы осы Қазақстандағы ең биік ғимарат, білесіздер, Абу-Даби. Абу-Дабидің мен сіздерге қазір Абу-Дабидің биіктігін көрсетейінші. Абу-Даби плаза. Количество этажей 75, ал биіктігі 320 метр мен высота 320 метр дейді. Енді сіздер мынаны қараңыздар. Астананың өзі негізі над уровнем моря 350 болса, оған 320-ны қоссақ, біз над уровнем моря 670 метрде боламыз ғой примерно, түсіндіңіздер ма? Или одан биік қай жер бар басқа? Не деп ойлайсың? Мынау мысалы экспо кішкентай. Енді по-любому Қазақстандағы ең үлкен ғимарат Абу-Даби ғой. Рисковать етпейін десең, сол вариант нормально. Рисковать етемін десең, таулар жаққа қарап ұшу керек бізге. Білмеймін, достар, қазір мен кішкене сәл ойланып алайыншы, үйге барып тынығып. Бізге Қайыржан звондап отыр ғой. Алло. Алло. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Жақсы, Тамыр, өзің қандайсың? Тез айт, родной, уақыт жоқ. Не қылды? Родной, Алматыға кетіп баратқам ғой. Келгеннен жолайық та. Келгеннен звондаймын, родной, қазір асығыс болып тұрмын ше кішкене. Қайыржан да звондап отыр, сөйлесуге уақыт жоқ қой, достар, бізде. Так, достар, бұл жерден мен ойым бойынша бізде енді қазір уақыт бар, бірақ сонда да енді білмеймін, максимально пойыздан қалып қалсақ енді точно кешіктік деген сөз ғой. Бүкіл темадан ұтылдық, 500 мың мадияға кетті. Білмеймін, дым уақыт жоқ, мен қазір осы 24 сағатты барынша тиімді қолданам. Сіздерге соның барлығын көрсететін болам. Мен мадиядан сұраудым ұмытып кеттім. Өзіміз жалғыз ғана істеуіміз керек пе, или қасымызға бір адам қоссақ бола ма? Қазір соны білейік. Міне мадиярға звондап жатырмын. Бұл не істеп жатыр екен? Алло, Тамыр. Алло. Ей, Қазақстаннан шығып бара жатырмын уже, сәл қалды. Бір 10 минутта шығам. Бұны қандай лапша деп айтады бұны? А? Қандай лапша деп айтады? Қандай лапша? Доширак деген лапша ғой, острый. Ей, не ғой, бір сұрақпен звондап тұрмын, Тамыр. Енді біз қасымызға бір адам қосып алмаймыз да, ертең тауға шығып бара жатырмыз. Анау бірдеме болып қалса қасымызға. Тауға айтып қойыппын ғой, а? Қасыма адам алсаң абал, бірақ оның да шығын расходтарын бәрі 24-дің ішінде кіреді ғой. Енді өзің арға ойланасың, қасың адам аласың ба, алмайсың ба? Давай. Түсіндім, короче, смелайынша, я? Короче, болады деп тұрсың ғой, я? 24-дің ішіне кірсе. Алып өсей, 24-дің ішіне кіру керек қой, я? Болды, түсіндім. 3 адам басам да, 4 адам басам да, 10 адам басам да, сол ақша ішіне кіру керек. Давай, түсіндім. 10 адам да? Болды. 10 адам басам да, жарайды, давай. Так, достар, бізде мадияр қасымызға бір адам алуға болады деді, бірақ жа тау деп кішкене ұсталып қалдым, білмеймін енді ол. Сездім оны, сезген жоқ па? Мен қазір ініме звондап қояйын. Алматыдан мен сразу вокзалдан күтіп алып, маған главный, әйтеуір анау, Медеу жақ па, Шымбұлақ жаққа қалай баратын жолын көрсетіп жерсе, такси шақырып берсе, дальше ары қарай өзіміз-ақ шығып аламыз ғой. Главный маған бит жолдарды көрсетіп жерсе болды ғой. Короче, достар, бізде уже кеш болып жатыр. Қайда баратынын мен әлі миыма кірер емес. Өткен жылы мен негізі Түркияға баратын кезде Қайыржан досым ренжіген болатын. Айтшы мен ақылдаспайсың деп. Бұл жол Қайыржан досыма. Уалейкум ассалам. Тамыр қалай жағдай? Құдайға шүкір, аман есен, өздерің бір. Жақсы. Тамыр, бір срочно бір сұрақпен хабарласып тұрам. Өткен жол бір ренжіп жатқаның бар еді да, айтшы мен ақылдаспайсыңдар, мен ұмытып кеттіңдер ғой деп. Короче, срочно, 24 сағаттың ішінде бір алыс, жақын жерде бір биік жер бар ма? Бүргілік алыстау, е? Бүргілік. Шымкент алыстау кетеді. Жақын жерде бір. Бар ғой? Барабой? Айтпақшы, Барабой бар ғой бізде, е? Жұмыстық па? Что-то Чина бір жұмыстарымен. Чина қасында ма? Чина қасында емес. Бір жаға кеткен ғой, короче, екеуміз, 24 сағатта бір биік жерге шығуымыз керек қой, короче. Чина басқа жаққа кетті, мен басқа жаққа кетіп баратын ше. Алматыға кетті ғой, Тамыр. Қой, е? Сен қақтан білесің Алматыға кетіп баратқанын? Сөйлестің ғой, сәл ғой, жаңа айтты, Алматыға барып отырмын деп. Бәсе, бағана звондаған кезде тау деп жатыр еді ол да ше. Тауға шығып бара жатырмыз. Алматыға шығып бара жатырмын деді. Бізде так 24 сағаттың ішінде Алматыға жетіп үлгермейді да ол. Жете алмай қалды ау. Мен, короче, Бурабайға кете беремін. Бурабайдың биіктігі қанша екен? Боқтон родной онда Бурабай болса Бурабайды көрейінші мен қазір интерес қолап. Жақсы, родной, от души ақылыңа. Давай, хабардамыз. I love you, baby.
Целую, давай. Короче, достар, үйге барып, тауға заттарды жинап алайыншы мен, короче. Короче, үйге шығайын қазір, сумкамда болайын. И сонымен, короче, түнделетіп бурабайға тартайық. Күн түніне қарамай. Так, достар, машинені 3 жерге қойып кетеміз. Келем дегенше тұра береді. 3 жерден оператормен қоштасамыз, машинені 3 жерге қалдырам, дальше өзім түсірем, келгеннен кейін 3 жерден айдап кететін боламыз. Ал енді камера, мотор, кеттік. Тальго пойызымыз енді құдай қаласа 16 сағат Алматыға дейін жүріп барады. Прямой Алматы 2-ге барам, қалаға айтыр жақындау, сол себепті. Ол да бір плюс негізі, Алматы бір қаланың шетіне орналасқан, кімде-кім Алматыда тұратын болса. А бұл пойыз Алматы 2-ге барады. Так, уақыт бізде 8-ден 20 кетті. Бәріне үлгерттім, дейін қазір орнына барып, жатып жайғасып алам, сонымен болды. Так, достар, короче, үйге келдік, срочно. Қазір бізде сағат. Короче, сағат достар бізде уже кешкі сағат 9-10 болып отыр. Біз қазір бурабайға қазір жолға шығып кетеміз. Қазір білетін болсаңыздар, бізде Қазақстан 1 сағат алдыға жазылды ғой. Соның салдарынан қазір осы Астана, осы солтүстік өңірлерде, Көкшетау деген жақтарда түнгі 2:30-да таң атады да 3:30-да күн шығып жатыр. Сондықтан да біз қазір жолға шығып кетсек, примерно 2:30-да уже таң атып бастаған кезде біз тауға шығып бастайтын боламыз. Так, бізге жолға керек заттар достар, бір-екі қалың киім алып алдым. Іш киім, гамаж деп айтамыз ғой. Өйткені қазір бурабай жақта мынау 4 күннен тоқтамай жаңбыр жауып отқаннан кейін кішкене погода суықтау, сыртымызда және де бір спортивка, артық запаска, носки, іш киім және де қолғап алып алдық. Енді достар, мен бір ойымда жатқан нәрсе бар да, бір өзім қалай болады екен ол жақта. Сондықтан да жаңа Чин айтып жатыр ғой, қасыма адам алам, что-там не дейсің деген сияқты. По идее негізі Чиннен Алматыға кетіп бара жатса, қасына адам алатын болса, ой негізі қымбатқа шығып кетуі мүмкін. Біз енді бурабайда тұрған жер ғой, қазір машинамызға, өзіміз машинамызға бензин құямыз, 4-5 мың теңгеге. И сонымен арқап жетіп аламыз да. Бірақ ешкімді абасам қалай болады деп ойладым да. Енді әйтпесе апасын тауға, ойлаңыздаршы, 1500-2000 метрлік тауда жалға шығып бара жатсың. Бірдеңе ұрып қалуы мүмкін, бірдеңе шағып алуы мүмкін, может қайдан білеміз, бір дике кағанда жүрген шығар деген сияқты. Короче, сондықтан да қазір бір ешкіміз душқа түсіп отыр екен. Душтан шыққан екен, сұрап көрейік, егер де қол бос болса, оны да бірге алып кетеміз. Вагон ішіне кірдім, қазір іште адамдар жайғасып жатыр, күтіп тұрмын. Менің есігім мына жерде. Әйтеуір пойыздың бір жақсы әйтеуір демалып барам. Себебі ертең тауға шығатын боламыз, энергия барынша керек. Вокзалдан түсе салсам ертең жүгіру керек, короче. Так, бұл достар, опа, орнымызға жастық. Орнымызға жаттық әйтеуір. Так, болды уж пойыз жүрейін деп отыр достар. Астың орын беріп қапты. Бір орын босайды, сразу алып, сонымен кетіп баратамыз. Әдем жайғасып алдым. Қасымда адамдар толды. Енді Алматыда жолыққанша. Мико, қашан шығасың? Қосай дейсіз? Бұлдар қыз сияқты 2 сағат сызылып. Ол міне. Не істейсің қазір? Что там? Не істейсің? Үйде шам, білмеймін. Ертең ше? Ертең ше? Ертең жұмыс қой негізі маған. Жұмыс? Жүрсе кетпейін бірге. Тауға шығып керек отыр. Қандай тау? Бурабайға. Бір өзім кішкене аяқтап тұрдан еді, бірдеңе келіп неғып кетпеу үшін қасында серік болып. Короче, сағат міне қара. Короче, 11 болып отыр. Қазір шығып кетсек, түнгі 1-2 кейін жетіп барсақ, 2-де таң атады. Есеуге тауға шығамыз. Жаңбыр жауып жатқан жоқ. Жаңбыр жауып жатыр ғой, енді амалдаймыз ғой. Что там? Бурабай дейсің ба? Иә. Аң-паңдар бар шығар? Бар ғой, бір бұғы ерік бар. Ары кетсе бір дикий кабан болады, по-моему, примерно. Аю, қасқыр жоқ, ойымдама. Давай, келсе кет. Ары дүниеге кетіп қалмаймыз ба? Қорқыныш жаман ғой. Балдарды алып ертіп алайық жанымызда. Бар ма? Бар ғой, тауымыз ғой. Давай, шақыр, кеттік. Уже команда дайын болып қалды ғой, достар. Короче, заттарын сразу абал, жаңа жылы киім болса, сушняк-пушняк жолдан ала саламыз. Ендеше не тұрсыз? Кеттік па? Ай. Так, үшіге достар, судан мынандай ғана бар екен, ерде вариантта. Гита дей ма? Өмірдің нәрі дейді, табиғи ауыз су. Бір блогын алдық. Жете ма? Самса с мясом ба, не бұл? 10 штук беріңізші. Надан 10, төбесіндегісінен 10, тоқтама снекерсіне деген шоколадтар алып алайық. Негізі мен көрсеткен нәрселер реклама емес, достар. Бізге күш керек, қуат керек, энергия керек, сондықтан да мынандай бір нәрсені қосып аламыз. Так, одан кейін на всякий случай, короче, туалетный бумага болады. Негізі табиғат ластамаймыз ғой, бірақ енді кеп қалатса қайтесің? Туалетке деп астынан жүгіріп түспейсің ғой, таудың төбеңгі жағына, дұрыс па? Сондықтан да біреуін алып алайық. 95 бе да? 95 ба? 95, в общем, 5000 теңге бензинге. Мінекей. Короче, 5000 теңге үшкіп қойды ма не? 95-ден ала берсеңші бізде ерікті. 24 мың теңгенің ішінен уже бізде 5000 теңге минус. Осымен жететін шығармыз, иә?
мінекей біз қазір тауға жақындап қалдық. Біз шығатын тау, ол мына көріп тұрсыздар ма, аспандағы бұлтты. Осы бұлты бар тау, осы Бурабайдағы ең үлкен тау деп айтады. Синюха деген екен. Осыны бағындыруымыз керек. Алтак, бәрін айт достар, бір қуанып тұрған жайт бар. Біз Астанада шыққан кезде жаңбыр болып отқан, жолдың бәрі жаңбыр болып отқан. Мына жақта кішкене сәл күн шығып келіп отқан жай бар да. Бір жерлеріміз жеңіл екен, жуынып шайын шықтық. Ал болса біз жаңа айтып жатқан тау, міне достар, осы жерден басталады. Қазір мына жерде кім деген Бурабайды білетін болса, Абылайхан тасы бар мына жерде, жеті рет айналатын. Содан ары қарап бүйтіп көтереміз көрейікші. Анау бұлтты көрдіңіздер ма? Осы тау жаңағы интернеттегі мәліметке сенетін болсақ 1600-1500 шамасын метрде биіктігі. Енді қазір біз шыққан екен, қазір телефондағы өзіміздің жаңағы компаспен қарап көреміз. Над уровнем моря қанша метр биіктікте орналасқанын. Сол арқылы анықтаймыз ғой, жаңа біз видеоның басында айтқандай. Ал осы алдымен біз қазір жаңағы жол бойы алған тамақ сушняктарымызды жігіттер бірінші өшеден жеп әлден олайық дейді. Самса, памса бәрін алағамыз. Самса, су. Оны жоғарғы көтеріп шыққаннан гөрі өшеден ұрып алайық деп отыр жігіттер. Кет, ана стайк скамейкаға отырып қоя. Ой, ас болсын. Ұрываңдар, әлден ұлаңдар. Негіз бұрын соңында мынау таудың жартысына дейін мына жігіттер шыққанбыз дейді. Қалай былай? Жоқ, оңай ғой. Жолдан не шығады алдынан? Алдынан шыққанда ана жерден тоқтап демалып, су сатады, не сатады. Қазір жоқ ау. Сол кезде болған жазда, одан кейін мына жағына дейін шыққанбыз, одан кейін түсіп кеттік қой біз. Мына 3 бұрыш тұрған ау. Мына бейдік пе, бейдік 3 бұрыш сол жерден шықпа. Ройда достар, достойын жігіттер. Ал дәлелдеңдер соны, қазір көрейік. Мынаны қарасаңыздар бет, бәрі елка достар қарасаңыздаршы. Негізі бір өзінің жолы бар ше, қарсаңдай. Ана бір өзінің жолы бар, бүйтіп, тал жоқ жерде тұрған ау. Кеш сағат 6-ға дейін бізде уақыт деген жетеді. Қазір сағат еш болды, бізде 5:30 болды ма? 6 деп есептейікші. Кешкі 6-ға дейін бізде 12 сағат бар. 12 сағатта біз мына тауға шығып, қайтып түсіп үлгеретін шығармыз. Достар, шуға да кеп қалдық. Шуда сразу балық мына жақта әдемі. Күн деген қайнап тұр. Астанада жаңбыр, суық куртка, мына жақта шорт футболка рахат. Ең мені қуанып тұрғаны, достар, ең қуанып тұрғаны. Пойыз уақытылы келе жатыр. Сол қуанып тұрсыз. Ең қорыққаным сол еді, кешіксе жаңа кейбір кезде пойыздар 1-2 сағатқа кешігеді. Аман вообще кешігуге болмайды, сол себепті ең қуанып тұрған зат пойыз уақытылы келе жатыр. Короче, уақыт бермей ұлықтып тұрмын ғой, конкретно айтқанда. Еще Мадиярды білмеймін, бағана былай бір қарап шықтым, что-то байқамадым. Так, достар, маған барлықтарың сәттілік тілеп қойыңдаршы. Білмеймін, тырысып жатырмыз әйтеуір барынша. Қазір Алматыға барғанда енді шу керек қой тауға қарай. Айтпақшы достар, бәрін айт. Біз жаңа Астанада шыққан кезде, мынау алған жеп жатқан самсамыз, сушняктарымыз, сосын жаңа бізде энергетик бар, шоколад бар, анау бар. Соның бәрін бағасын айтпаппын ғой. Ол примерно бізде бір 10 000 теңге болды. 5 000 теңге бензин қойдық, 15 000 теңгемен келдік па. Енді бізде қазір 9 000 теңгеде қалып тұр. Мына шығуға ақша қажет етпейді. 9 000 теңгемен обратно тағы да бір су пуымызды алып, бензинімізді құйып қайтқанға жететін шығар. Сонда біз 24 сағатта 24 000 теңгемен биік точкаға шығып, қайтып Астанаға жетіп үлгереміз ғой, түсіндіңіздер ма? Олай болса, так, әлденіп алдық, тамақтанып алдық. Енді мына жерде қалған тағы да 5-6 суды өзіміздерге сумкамызға салып, жоғары аттана берейік. Ал так, достар, олай болса, бисмилля деп біз жолға аттандық. Сөмкемізді алып алдық. Ішінде керекті жабдықтар. Алдымызда биіктігі 1600 метрлі асу бар. Ал болса, бізге сәттілік. Жинап бауырымыз естіп отыр. Алматыға да келдік, ініміз кеп қалды, Анвар. Алейкум, ассалам, қалайсың? Что там, дайынсың ба? Уақыт жоқ, короче, бізде. Сразу тауға заказ бер. Ең вышка қай жерде? Шымбұлақ. Сол жаққа қарай давай, Яндекстан заказ бер. Қанша шықты маған айт? 3,5 мың. 3,5 мың ба? Давай, заказ берсін. Так, достар, бізде естеріңізде болса 16 000 теңгеге билет алдық. Сразу вокзалдан Шымбұлақ жаққа 3,5 мың теңге. Сонда бізде қанша ақша қалды? 4,5 мың теңге бар. Все, Шымбұлақ жаққа дейін 4,5 мыңға дейін. Заказ бердің ба? Бердім. Все, кеттік. Негізі әр жақтың орманның талдары басқаша да. Мен жақында Семейде болғам, ол жерде қарағай талдар болса, мынау Көкшетау Бурабайда мынандай елкалар болады, қараңыздар. Мына жігіттердің айтуы бойынша, негізі сәл таудың ортасына дейін мынандай өзі бір жол бар екен. Көп адамдар сол таудың ортасына дейін шығады екен да. Әрі қарай басына қарай баратындар бар ма, жоқ па білмеймін. Осы видеодан кейін көретін боламыз. Кім деген осы таудың басына шыққан болса, комментарий жаза кетіңіздер. Негізі қаншалықты жоғары көтерілген сайын қысым төмен болады да. Кейбір адамдардың давлениясы төмендеп кетіп, жаңағы орын қанып кету мүмкіншіліктері болады екен. Қарау алаңы дейді. Смотровая площадка 720 метр. Бірден келе шыға пырылдасып бақпайсың ерде. Сәл бір қайсарлау ма?
В общем, мына шыққан жеріміз, короче. Так, достар. Мынаның өзіне зорға жасап келдім. Енді бізге берілмеу керек. Демалып болса да кете береміз. Так, дәл қазіргі сәтте біз қанша метр биіктікке көтерілдік қазір. Жаңа жерде көрсетер 740 метр жоғары көтерсең смотровой площадь етеді. Сонда біз ана жерден мына жаққа қарай жүріп келу шагымыз 740 метр болды да. Биіктік емес, жүріп келген шагымыз. Ал биіктігіміз бізде мінекей достар 530 метрге көтерілдік. Достар, міне Медеу спортивный комплекс дейді. Медеу спорт комплексіне келдік уже. Енді Медеуден ары қарай бізде Шымбұлаққа дейін жетіп алсақ, мен потологын көрсетеміз бүгін. Мына таудың или мына тауға шығамыз да, Ануар. Короче, шығатын таулар көп, мына жақта вариант көп. Опа, келдік достар. Так, мынау 70-ке рахмет. Еще 70 келем, а? Потолок. Так, достар, мынау қай жерде тұрмыз біз? Медеу деген жерде тұрмыз, короче. И сонымен қазір мына жақта канатный дорога тұр, қараңыздар, мына жерде тауға қарай. И сол канатный дороганың қазір бағасы қанша екенін білеміз. Канатный мен примерно Шымбұлаққа дейін көтерілеміз ғой. Че там вид қалай? Асығайық жүр, уақыт жоқ. Так, 2 сағат уақыт бар. Короче, Ануар бүгінгі видеода тұлмау керек маған, нифига. Осыда енді по-любому отыру керек. Главное, алдыға кет қалмаңдар, аттақ болады ғой біз. Қалмай қандақ та қазір. Че-то мен өз-өзіме күмәнданып қалдым че-то. Біреудің қасында су ұстап жүресіңдер ғой. Жайлап кете берейік. Қой, жалғастырып. Алдымызға ай өшіп қалсын. Таза дал жер болсын. Так, достар, бұл жол енді бана қарағанда сәл нормально. Бана бірнеше смотровой площадкаға жетем дегенше маза қашып жүрек айып кеткен болатын. Екіншісінде сәл болса да нормально жеттік. Енді мынау бізде екінші бит қараңыздар. Почти былай қарасақ, бұлттар міне жерде жүр, міне жерде бұлттар өтіп жатыр, жерде. Так, достар, Шымбұлаққа билет алуға келдік. Енді қалған соң. Қараңыздар, касса. Так, достар, канатный касса бізде 13 майдан 3 июньға дейін жабық тұр екен. Бірақ ана братаннан қандай вариант бар десем, эко-такси бар дейді, эко-такси ұстап кетіңдер дейді. Қазір Медеуден эко-такси ұстап Шымбұлаққа дейін көтерілетін боламыз. Неге эко-такси? Потому что олар тоқпен жүретін машине ғана көтеріліп жатыр тауға қарай. Жаяу уже біраз жерге дейін көтерілдік. Анау канатныйдан мына жерге дейін уже бір 500 метр, 1 километр, 500 метрдей жүріп тадық. Аяқ талып қалған қош. 4-тен 12 минут кетті, 1 сағат 48 минут уақыт қалды. Үлгереміз а? Давай, кеттік. Ал так, достар, опа, келістік. Электрокар қоясың не, брат? 1350 теңге екен адам басы. Шымбұлақтың үстіне дейін 2 адам осында 2700 теңге. Все, бюджетқа да жетіп тұр бізге. Так айтыр, жоғары көтеріліп баратырмыз, құлақ бекітіліп баратыр, жай-жай. Біз бұндай биік жерлер көрмедік қой. Так, достар, Медеуге дейін жаңа көздеріңізше бір көтерілдік, енді Медеуден Шымбұлаққа дейін көтеріліп келеміз. Негізі мынау канатный дорогамен көтерілеміз деген ек. Мынау канатный дорога істемей тұр екен. Жаңа барып билет алайын десем, билет алатын жерде 3 июньнан бастап істейді деп айтты. Әлі бізде уақыт 4-тен 21 кетті. Жаңа бізге достар көрініп тұрған көл ағында көрінбей қалды. Біз почти бұл дегеніміз бұлттың арасындамыз. Прикиньте көріңізші. Ауасы ерекшегіне. Увлажнитель деген нәрсе болады. Үйде шандай увлажнитель воздуха ше. Шана как будто сондай ғой, бір ауасы бір, ауаны анда сулатып барады да, короче. Андай бір салқын болып тұрады, онда бетіңе бір майда су тиіп жатқан сияқты ше. Осы үйден көріп тұрғанда Вита компаниясының басшылары маған связға шығыңыздаршы. Мінекей қараңыздар, сіздерге жақсы реклама. Сіздердің суларыңыздың арқасында біз осындай биік шыңнан бағындырып жатық та. Ентіккеннен соншама ше, кейбір әріптерім шықпай қалып жатыр ғой. Сөздің соңында әріптер экономдап қалып жатық па, қалай өзі? Тау машина қарасаңыздаршы, қандай мынандай биіктікте көтеріліп келе жатқан. Не дейді мынандай жерді? Маған қараңыздар. Мен құлағым естімей қалды уже. Құлағы окончательно естімей қалды уже. Үстіне көтеріле берген сайын салқындау болып келе жатыр. Қарлар тұрды, потому что таудың басында. Канатный қарсы жүрмей тұр ғой. Біз қайқа барамыз енді? Қақ көреміз? Анау қарсы адамдар жаяу кетіп отыр. Қар тұр ма ана жерде? Канатный қараңыздар, тоқтап тұр. Мына жерде қарасаңыздаршы, қар жатыр ғой. Уже жаз келді. Енді білмеймін қазір жүре алған жерімізге дейін, дыхалка жеткен жерге дейін жүреміз. Одан кейін болды, сонымен видеоны тоқтатамыз, короче. Аға таудың басына дейін көтеріле аламыз ба? Жүр соның басына дейін көтерілейік та. Қар ұстағым келіп тұр меніңше. Çöpar. Kardın töbelerine de ciddi. Bol parası. Yani? Assalamualaikum.
Датаба таудың бастарына подписчиктер жүр. Есім кім? Шыңыз. Чостка қойшы, Чина кеш. Молодец. Ертең өзіңді көресің. Кеттік. Біз жоғарыға шыға берейік. Так, құрметті көрермендер, бізде мына жерде кішігірім проблема. Таудың, короче, ұшы міне тұр. Міне келдік, мынау, короче. Бірақ мынаған шығу үшін биіктікті көрсетер ма? Градус өте жоғары, тайып жатыр. Мына жерден, короче, су болған екен. Аяқ киім деген сырғанап жатыр. Сондықтан достар, енді біз әрмен қарап, бүйтіп аяқ киімді шешіп, жалаң аяқ шықпа деп отыр, носкимен. Мына бүйтіп тайынбайтын шығар. Осы жерге нормально келдік, мына жол бар ше. Вот ең ұшына келген кезде мына жерде бір 20 метр биіктік мынау примерно. Так, достар, болды, біз биіктікке көтерілдік. Қанша биіктік екенін барлығын түсірдік. Қазір бірер секундтай Мадиармен жолғамыз. Сосын Мадиардың қанша көтерілгенін, имен қанша көтерілгенін сол жерде бірақ білетін боласыздар. Сіздерге кішкене интрига болсын. Ал қазір видеоны стопқа қойып, комментарияға мен қанша биікке көтерілдім деп ойлайсыздар, соны жазып кетіңіздер. Қараңыздар, біз шыққан жер қазір көрінбейді. Бұлтпен басып қалған. Біз сол примерно сол төңіректерге шықтық. Уақыт бар ғой, тағы да шықпадыңдар ма деген мәселе емес. Бұл жерде қолынан келгені шыға алған жеріңе дейін шықтың. Әрмен қарап, уже альпинистер сияқты арқан керек, трос керек, жаңағы тастарға қадап, өзіңді тартып, сөйтіп шықпасаң, әрмен қарап мүмкін емес. Бірақ соның өзінде де біз қанша метрге шыққанымызды қазірге айтпай тұра тұрайық, кішкене интрига болсын. Оны қазір біршама минут уақыттан кейін білетін боласыздар. Жағдай осылай, достар. Біздің шығып қайтып түсуімізге 3 сағат уақыт жұмсалды. Кешкі сағат 6-ға дейін уақытымыз бар. Енді қайтеміз енді. Біздің қолымыздан келгені осы. Сағат мен достар бізде 9. 6-та бастаған болатынбыз. 1 сағатта шықтық, 2 сағатта қиналып, зорға тауып түстік әйтеуір. Мынандай еңбекті бағалаңыздар. Сіздердің әрбір лайктарыңыз біз үшін шабыт. Сондықтан да достар, сіздерден сұранарымыз қолдауды тоқтатпаңыздар. Сіздерден қолдау керемет болса, бізден алдағы уақытта осындай кереметті контенттерді тоқтатпайтын боламыз. Тамыр! Алматы ескелерге қалдың ба? Ассалаумағалейкум. Қаяқтан білесің сен? Алматың ба? Қоя берсең, родной. Междунам қоя берсең, не қыласың? Мынау қаяқтан біледі? Қайыржан деген роднойым бар да. Айтып қойыпсың ғой, сен аузын қышып. Бірақ біз кілең қалып кеткен шығар. Тамыр, бұл видеода бар ғой. Мен үндемей тұрған себебімді айтайын ба? Мен 110% уверен өзім ұтқаныма. Ой, Тамыр, сен 24 сағатта, 24 сағатта самолетсіз, сен Алматыға жетіп үлгермейсің. Жеткен күннің өзінде тауға шығып үлгермейсің, короче. Үлгерем. Тамыр. Давай. Бұл видео потолок менде. Көреміз ба? Көрейік. Давай. Мен күн көрсетейін ба? Көрсет. Мені қара. Арғы қараңыздар, не деген скользк, не деген биік. Мына жерден аяғын тайса, былай қарап кетті ғой. Осы жерге нормально келдік, жолдарын тауып. Мына жақтарға уже сырғанап жатыр. Бұлар енді біз енді бұл жағынан опыт жоқ қой, альпинист емеспіз. Негіз достар, ұшы міне тұр, қараңыздар. Ұшы, міне мынау ұшы. Бірақ мынаған шыға алмайық. Ана жерде мінекей қазір нолик бауырымыз ана жерге дейін барды. Ешқандай монтаж емес, міне приложение жұмыс істеп тұр, міне қайда болса сол жаққа барып тұр. 800 метр деп көрсеттім, 790, 800 көрдіңіздер ма? Короче, біздің шыға алған жеріміз 800 ол. Круглый айтқан кезде, дөңгелек деп айтқан кезде 800 метр. Чё там? Негізі кішкене бірден не топ қалып? Үшінші рет ұтылып қалдым ба? Е-мае. Қой, родной? Дос. Радоваться. Жоқ, негізі, негізі интернетте 1600 деп тұрған ғой. Басып шығып қарасам 800 ағай. Ұтыппыз ғой, әйтеуір, наконец-то. Қалай ұтыппыз? Наконец-то. Көрсетші ал. Таласа поражение келатқан еді ғой. Көрсетші ал. Давай. Көрейік ал. Так, достар, біз болып тоқтадық. Сағат қанша бізде? 7:59. Сағат 7 емес, 5:59. Ой, 5:59. Так, бізде высота 2340 дейді. Міне обновление болды. 2350 даже. Қазір күтейікші, обновление отыр. 2350. Так, достар, көтерілген жерге дейін көтерілдік. Уақыт бізде 5:59 кетті. Ровно 6 болды. Ал енді қанша биіктікке көтерілгеніміз көрсетейік. Биіктік бізде 2350. 2350-ге көтерілдік. Жоқтап. Досым, болды, короче. Бұл Мадида қайғылы. Бүгін бізде потолок настроение, достар. Білмеймін, подряд жеңіліп келе жатқан мен бүгінгі видеода білмеймін, өзім уверен болдымша жеңетіме. Себебі біраз өздеріңіз көрдіңіздер. Былай бардық, ана жақтан былай бардық, былай жүрдік, қар ұстадық. Қар ұстадым ғой мен. Ырзасың ба? Мен бұлттың арасына кірдім, родной. Мен бұлттан ары кетіп қалдым ғой? Конечно. Бірақ
Білмеймін сен қандай жолмен барғаныңда, мен еркекше бар ғой, андай қиналғаннан кейін оттым деп ойлаған едім негізі. Ой, ол қиналғанда. Мен жаяу шықтым ғой. Не деп айтқан ең? Бұл жерде қиналғанда емес. Бұл жерде бас қой, короче. Ол қиналғанда емес. Басың істемесе екі аяқтың соры досым. Қазақтың мақал-мәтелдері біз үшін арналып шығарылған ғой негізі. Ақшаңды, короче, ана спонсорына маған жібереді. Мен сен каспиге фук аударып қоямын, сразу чегін көрсетіп береді. Сразу көрсет оны обязательно. Ал енді жеңіс бар жерде жеңіліс де бар. Мен пайда ешнәрсем кетіп жатқан жоқ бұл жерде. Отқан кезде құтырып кетеді, нет что-то. Серьезный бола қалыпты жігіттер. Жоқ, мен ешқандай нәрсе кеткен жоқ. Бұл ақшаның барлығын енді спонсор беріп жатыр ғой, базар жоқ. Ұтыпсың, құтты болсын. Соңғы кездері негізі өзіме жаным ашып кеткен еді. Ой, енді істейді да. Қайда бардың сен соны айтшы? 800 емес қайқа барып жүрсің? Бурабайға. Ой, ман. Тиіп тұрған жерге барсам. Жақын жерде тау сол болды ғой да. Қош. Негізі мен Абу-Дабиге шығамын ба дегенім, Абу-Даби 300 метр екен. Абу-Дабидің сол 300 ба? 300 метр екен биіктігі. Не болды ол дедім, мен арғы тауға қарай кеткенмін ғой, сол 800 метр болды. В общем, короче, сондай. Ал дедім достар, көңіл күй түспесін. Ничего, алдында бұндай видео біткен жоқ. Алдағы уақытта керемет контенттер бар. Ұнаса білесіздер, өкілдеріңіз аямай басыңыздар, арнаға жаздыңыздар, комментарий керемет пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Жай ғана кездескенше. Аман.